Әлеуметтік желіде бассейнге батып бара жатқан баланы құтқарып қалған кішкентай батырдың видеосы тарады. Ер жүрек жерлесіміздің ерлігі көпшіліктің таңданысын тудырды. Ең қызығы жас батырдың жасы небәрі 9-да. Инсар 3-ші сынып оқушысы, ата-анасының тұңғышылы. Оқу озаты спортта да жақсы нәтижеге қол жеткізуде. Әрдайым жауапкершілігі аса мейірімділігімен ерекшеленеді, дейді ата-анасы. Жақында Елордаға жазғы демалысын өткізуге барған балдырған өзінің әрекетімен көпшіліктің таңданысын тудырды. Мы приехали семьей отдыхать. Біз отбасымызбен демалуға бардық. Бассейнге жақындағанда су түбінде жатқан баланы көзім шалды. Жанымда ересек адамдар өтіп бара жатқанда баланы құтқару керек дедім. Бірақ олар жанымыздан өтіп кетті. Мені көрген құтқарушы сен суға секіргің келіп тұрма деп сұрады. Мен оған су түбінде адам жатқанын, оған көмек көрсету керектігін айттым. Құтқарушы дереу суға түсіп баланы алып шықты. Посмотрела и дальше пошла. Батыр бала өз әрекетін ерлікке баламайды. Айтуынша, суға батқан баланың ортында кез келген адам болу мүмкін еді. Мерімді бала жүрегі үшін жат жанға қол үшін созу азаматтық парыз. Егер мен бұл жағдайды еліме өтіп кете берсем, онда бәрі қайғымен аяқталатын еді. Мен жайғана өтіп кете алмадым. Ұлының батыл әрекеті ата-ана жүрегін елжіретіп, мақтаныш сезімін тудырды. Халықта мерімділікпен барлық ізгі қасиеттер адам бойына ана сүтімен дарит деген ұғым бар. Шын мәнінде жас батырдың ата-анасы ұлына жақсылық жасап, бар адамзатқа мейірбандық танытуды өз үлгісінде көрсетіп келеді. Біз аңсарды мейірімді болсын деп тәрбиелейміз. Барлық адамға жанашыр болғанын қалаймыз. Ол бізде спортпен шұғылданады. Жүлделі орын да бар. Спортта да оқуда да озат оқушы. Қазіргі уақытта әлеуметтік желілерде небір бейнелер тарайды. Балам келіп, анашым бұл не деп сұрағанда, ақ пен қараны ажыратып түсіндіреміз. Өмірде болып жатқан оқиғаларды да үлгі етіп көрсетеміз. Как в спорте, так и в учебе, он отличник учебы. Учится в 17-й школе города Павлодар. Инсар футболмен әуестенет. Бос уақытын тиімді өткізгенді жөн көрет. Әсіресе кітап оқығанды жақсы көрет. Ата-анасына қолғабыс бол, бінілеріне де бас көз болатын мейірбанаға. Әке көрген тон пішер деген тәмсіл бар. Инсардың әкесі ұлдарының тәрбиесіне баса мән береді. Елін сүйген, елі сүйген азамат болу үшін барын салмақ. Ақмаржан Қалымбек, Алексей Михедов, Ертіс ақпарат.